Әлем бойынша мұнайдан кейінгі ең үлкен табыс көзі туризм екен. Жұмыр жерде оның жемісін жеп отырған мемлекет аз емес. Ал Қазақстанда бұл сала қалай дамып келеді? Тамылжыған табиғатымызды тиімді пайдаланып отырмыз ба? Осы мәселелер Балқаш қаласында өткен туристік форумда кеңінен талқыланды. Жиынға туристік операторлар, кәсіпкерлер, атқарушы билік өкілдері қатысты. Тақырыпты аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы толықтырады. Тарихы бай, табиғаты көркем Қазақстанды келешекте туристік елге айналдыруға әбден болады дейді форумға қатысушылар. Ол үшін еліміздің әлеуеті жеткілікті. Айталық, бір ғана Қарағанды облысында 12 табиғи қорық, 2 ұлттық парк және 2700-ден астам тарихи мәдени ескерткіш бар екен. Ендігі басты міндет инфрақұрылымды жетілдіру, қызмет көрсету сапасын арттыру. Биыл Балқаш қаласында осы бағытта 15 жоба қолға алыныпты. Қазіргі кезде бізде 4 демалыс орны үздіксіз жұмыс жасап тұр. Балқаш қаласына қарайтын. Сондықтан қазіргі биылғы жылы, енді жыл тағы да біз 4 демалыс орнын ашуды көздеп отырмыз. Бізде тілек білдірушілер, туристік жобаны әрі қарай апарам дейтін кәсіпкерлер бар, біз оны қолдап отырмыз. Бір ғана Балқаш қаласына өткен жылы 33 мың турист келіпті. Олардан жергілікті қазынаға түскен қаржы көлемі 330 миллион теңгеден асады. Ал биыл экспо көрмесінің өтуіне орай жиһанкездердің саны 20-30% артады деп болжануда. Демалушылардың негізгілігі шілде мен тамыз айында келеді деп күтіліп отыр. Олардың қатарында экспо қонақтары да бар. Ең бастысы, Балқаш қаласы туристерді қабылдауға дайын. Мұндағы демалыс орындары мен қонақ үйлеріне тәулігіне шамамен 2000 адам тоқтай алады. Мамандардың айтуынша, соңғы 3 жыл ішінде Балқаш қаласында қонақтарды қабылдайтын орындардың саны 22% артқан. Жуырда мұнда бірнеше әуе рейсі ашылыпты. Ал Балқашты кесіп өтетін 4 жолақты күре жол 2019-2021 жылдары салынбақ. Дей тұрғанмен көлге келетін қонақтардың қатары жыл сайын ұлғайып отыр. 5 жылда келсек, жылда-жылда осы жердің мынау істелген істері көп. Жағадағы тазалықтары да жақсы. Міне осылай алға басып, осылай дамып кетеміз. Отандық туризмді бәрін халық қолдау керек. Егер жан-жаққа кете берсек, ақшамызды күлді сыртқа шығара бермей, елдің осы несіне қосу керек. Форум соңында Балқаш қаласының кәсіпкерлері мен туристік компаниялар арасында өзара ынтымақтастық жөніндегі екі жақты бірнеше келісімге қол қойылды. Бұл құжат алдағы жылдары туристердің Балқаш қаласына көптеп келуіне, осылайша ішкі туризмнің ілгері басуына ықпал етеді дейді қос тарап. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, Хабар 24, Қарағанды облысынан.